болсын. Атырауға жақында біздің қыздар барады. Сұрақтарыңыз болып жатса, барып қыздармен кездессеңіздер болады. Зарина барады. Жақсы. Сұрақтарыңыз болып жатса, мінекей астында сұрақ белгісі тұр. Сол жерге қойсаңыздар болады. Бүгінгі тақырыпты жайлап түсіндіруге тырысайын. Комментарийді өшірейін, сұрақтар болып жатса, соңынан қоярсыздар. Даусым естілетін сияқты. Жалпы иерархия. Біріңіз естіген шығарсыздар, иерархия сөзін біріңіз естімеген шығарсыздар. Енді иерархия дегеніміз не? Иерархия дегеніміз ол кезеңімен келетін кезегі деп айтатын едім. Ол төменнің өзінен жоғары тұрғандарға деген сыйластығы. Қарапайым тілмен айтатын болсақ, иерархия. Бәріміздің отбасымыз бар. Сол отбасындағы иерархия. Бала, ата-анасы, одан кейін ата-әжесі, осылай кете береді. Яғни төменнің өзінен үлкенге деген құрметі, өзінен үлкенге деген ізеттілігі, осыны иерархия дейді. Бұл барлық жерде бар. Мәселен, мектепте оқушыдан кейін мұғалім тұрады, одан жоғары зауыч тұрады, зауычтың үстінде директор тұрады. Иерархия сондай-ақ мемлекетте де бар. Мысалы, жаңағы президент, жоғарыда тұрған. Одан кейін премьер-министр, жаңағы депутаттар, әкім, сосын соңынан міне халық. Яғни төменнен жоғары қарай өсуін бұл иерархия деп айтады. Бұл иерархия заңдылығын жалпы қазақ халқы мықты ұстанған. Үлкенге құрмет, кішіге ізет деген мақал осыдан қалады. Үлкеннің жолын кес-кестеме, жол бер, үлкенге орын бер. Одан кейін түрлі бар ғой. Үлкен бастар, кіші қостар дейді. Және келіннің сәлем салуы, одан кейін қайын жұртының есімін атамай, атын атамай еркелетіп айтуы. Сосын қазақ бата дәметкен, үлкеннің батасын алуға тырысқан. Хандардың өзі, мысалы, би, абыздардан үнемі жаңағы кеңес сұрап отырған, солармен ақылдасқан. Міне осыны иерархия деп айтады. Яғни жасы кішінің өзінен үлкенге деген сыйластығы, құрметі, бұл иерархия заңы. Иерархия заңдылығы сонымен қатар ғаламда да бар, ғарышта да бар, планеталардың арасында да бар. Соңғы уақытта жазып жүрген менің посттарыма қарап, біріңіз түсініп жатырсыздар, біріңіз түсінбей жатырсыздар. Кейбіріңіз мазаққа айналдырып жатсыздар. Күнде жазам ғой мен, мысалы, бүгін осындай раса түсті. Бір күні, мысалы, бүркіт басты өркениет түсті жерге. Бір күні түрлері арыстанға ұқсайтын өркениет түсті. Одан кейін жаңағы итке ұқсайтын раса түсті деп, одан кейін жаңағы Плеяды түсті, Сириус түсті деп күнде жазып жатырмын. Оны біріңіз түсінесіздер, біріңіз түсінбейсіздер. Енді олар туралы айтып кетейін. Бұл ғарыштағы иерархия. Яғни раса деп отырғанымыз, біз сияқты сансыз жыпырлаған планета бар ғой, сол планетаның тіршілік иелері. Енді раса деп бір сөзбен айтып, оны қазақша енді нәсіл деп айтуға келмейді. Өзге ғаламның тіршілік иелері. Енді оны бір сөзбен аударғанымыз дұрыс деп ойлаймын.
бірақ қазір енді бәрімізге түсінікті болу үшін ең бастысы адамдарға түсінікті болу керек қой. Сол үшін мен раса деп айтып жүрмін. Қазір жерде не болып жатыр? Бұған дейін айттық, оның барлығы айтып жауыр болған, зес шығып кеткен тақырып. Енді жан, тән, рух, одан кейін жердің вибрациясының көтерілуі, квантовый скачок деп физиктер мынаяқтан қақсап жатыр, жан-жақтан айтып жатыр. Енді көзі ашық, көкірегі ояу, ерінбей ізденетін адам бұл нәрсені жақсы түсініп отыр. Түсінбейсіз бе? Мені былайша айтқанда ес ауысқан, сандырақтап отыр деп ойласаңыз, былай ойланыңыз. Неге онда барлық адам солай түсінбейді? Неге басқа адам түсініп отыр, неге сіз түсінбейсіз? Міне осы сұрақты сіз өзіңізге қоюыңыз керек. Бұл жерде айналып келгенде сауаттылықта болып тұр. Түсіну үшін сіз оқуыңыз керек, түсіну үшін ізденуіңіз керек, түсінуіңіз үшін білім керек. Өйткені мықты өзгеріс болып жатыр. Жер деген ана әлемнен қарағанда прям бүйтіп айналып жатыр. Діндегі ақыр заманның жаңа заманға өтетін кезеңі осы. Орыстар бұны переход кезеңі дейді. Және бұл өте мықты қазір жерге энергиялар түсіп жатыр. Ғаламнан ақпараттар өте көп келуде. Біз прямо жазып үлгере алмай жатырмыз. Күнде түнгі сағат 12-де жаңағы информациялар келеді. Оның қалай келетінін, кім жеткізетінін қазір мен сіздерге айтып беремін. Жаңағы иерархия тақырыбын ары қарай жалғастырайын. Раса деп отырғанымыз, күнде суретін салып жатырмын ғой, бүркіт басты, жолбарыс барысты, ит басты деген. Олар бізден иерархия бойынша бізден үлкен, деңгейі жоғары, бізден жоғары тұрған ғаламдағы тіршілік иелері. Әбден кемелденіп, жерде тіршілік етіп, осы біз қазір көріп жатқан нәрсенің барлығын көріп, рухы кемелденіп, өсіп, уже басқа планетаға кетіп қалған өркениеттер. Орыстардың бұл тақырыпта жазып жатқан егер посттарын оқысаңыздар, Плеяды, Сириус деген сөздерді жиі оқисыздар. Қазақ бұны әу баста білген. Сүмбіленің туы, үркердің батуы, үркердің толғағы деп ауа райын болжап отырған. Бұл жерде үркер деп отырғанымыз Плеяды, сүмбіле деп отырғанымыз Сириус. Олар да бізден жоғары өркениет. Біздің былайша айтқанда арғы тектеріміз жерде өмір сүріп, кемелденіп, өз өлшемдеріне, өз планеталарына өтіп кеткен тіршілік иелері. Былайша айтқанда олар біздің бауырларымыз. Ғаламда ешқандай қателік жоқ. Ғаламда барлығы орнымен, ғаламда иерархия заңдылығын мықты сақтайды. Прям орнымен, кезең-кезеңімен тұр. Өрмекшінің торы бар емес пе? Сол бізге подсказка жалпы. Айналамыздың барлығы негізі қарасаңыз белгі. Ғаламда дәл солай, ешқандай бір қателік жоқ. И қазір жер планетасына бұл гала-концерт сияқты деп айттым ғой алдында. Жер планетасының жоғары скачок жасап көтерілуі. Бұрынғы төменгі вибрациялы жердің ескі жерден жаңа жерге көшуі. Бұл деген бәленбай мың жылда бір кездесетін және жерде бірінші рет болып жатқан нәрсе. Осы өзгеріске біз барлығымыз қатысамыз, атсалысамыз деп келдік негізі. Сіз де, мен де. Просто қазір біздің памятіміз жоқ. Сіз сол үшін түсінбей отырсыз. Бірақ байқайсыз ба? Мен посттарымды оқыған кезде, стористі оқыған кезде бір түсінесіз, бір түсінбейсіз. Бірақ бір күш әкеледі де сізді оқытады, қаратады, және кейде түсінесіз, кейде сол жақ миыңыз атака жасайды. Қой, мынау айтып отырған өтірік, енді мынау енді сандырақ. Ал енді жаңа қазақтың рухы көтеріледі, күшті болады деген кезде, енді мынау дұрыс деп, мойындаңызшы, осындай болады ғой сізде. Әсіресе мына Кенесарының басына қатысты нәрсені айтқан кезде сіз кәдімгідей рухтанып, менің қазағым мықты болады,
қазақ тілі ертең нөмірі бірінші тіл болады. Және де күнделікті мен салып жатырмын, спортта қандай жетістіктерге жетіп жатқанымызды. Оны оқыған сайын сіздің рухыңыз көтеріліп жатыр, вот мынау дұрыс дейсіз, мойындаңыз. Келісесіз, күйеуіңіз де келіседі. Кәдімгідей бүйтіп рухыңыз көтеріліп, бүйтіп абыройыңыз асқақтап, керемет болып қаласыз да. Ал бағанағыдай неше түрлі расалардың суретін салам ғой мен, жолбарыс басты, ит басты расалардың күнделікті айтып отырған нәрселерін салған кезде сіздің уже сол жақ миыңыз атака береді. Қой, мынау енді уже қуды. Интернеттен бір суретті тауып болды да, сосын соған сай сандырақтап бірдеңе жазып жатыр дейсіз, мойындаңыз. Олай деп отырғаныңызды біз ана жақтан біліп отырмыз. Қараңыздар, біз бұрынғы дәуірде не көреміз, соған сенеміз деген дәуірде өмір сүрдік. Жаңағы өзге ғаламның тіршілік иелерін біз көрмейміз. Көрмегеннен кейін сенбейміз. Айтып отырғанның барлығы сандырақ көрінеді. Ал шындығына келгенде, мына біздің айналамызда қаншама тіршілік иелері жүр. Тыпыр етіп бүкіл ғаламнан қазір келіп жатыр. Және жаңағы күнде салып отқан ақпарат ол өтірік емес. Және қазақ халқынан соларды көретін, солармен тілдесетін адамдар туылды. Олардың барлығы қазір бірігіп тұр. Оны 6-шы сатының балалары дейді. Орыстар мысалы 4-5 деп измерениямен айтады ғой қазір. 5-ке кетіп бара жатырмыз деп. Ал жаңағы көретін балалар, олар 6-шы деңгейде тұр. 6-шы деңгейде болғаннан кейін жаңағы басқа тіршілік иелерін көреді, тілдеседі. Сол арқылы информацияны маған жеткізеді. Ал менің мақсатым басынан бері айттым, сіздерге жеткізу. Жаңағы өзге ғаламның тіршілік иелері не үшін түсіп жатыр? Біздің жаңа дәуірге сай ДНК-мыз өзгереді. 2 спиральды емес, бұған дейін айттық, 12 спиральды болады. Қуат нүктелеріміз 7 емес, 12 болады. 12-ден ары қарай 28 болады, 28-ден ары 36 болады. Ал қазір білесіздер, тәулігіне 24 сағат емес, тәулігіне 12 сағатта емес, тәулігіне қазір шамамен 10 сағаттан аз. Енді қараңыз, уақыт зуылдап тез өтіп жатыр. Біз рухани дамып үлгере алмай жатырмыз, просто түсініп үлгере алмай жатырмыз. Баяғыдан бері қақсап айтқызып жатқандары сол неше түрлі басын марттан бері білесіздер ма, кітаптарды маған салғыза берді ғой. Мынандай кітап оқу керек, мынандай кітап оқу керек, жаңағы многомерный вселенныйдың 6 томдығы, одан кейін жаңағы крайон, путешествие души, олардың барлығын бекер берген жоқ. Біз осының